Сәлем. Мен Жасын Біркенов, және мен Хабар 24 арнасының бас редакторы. Арнамызға тәжірибе алуға келетін журналистика факультеттерінің студенттері менен жиі сұрайды. Репортаж жасау қиын ба? Журналист болу оңай емес екені анық, бірақ күнделікті күйбең тіршілікте сізбен біз қалай журналист болып кеткенімізді де аңғармай қаламыз. Қазір бәрін түсіндірем. Такси тізгіндеген серік болсын, әлде әкімдікте қызмет етіп жүрген ерік болсын, болмаса ауылда мал бағып жүрген берік болсын, қай-қайсымызды күнде ақпарат іздеп, көкейімізде жүрген сан сауалдың жауабын іздеп ақпарат жинаймыз. Бұл ақпарат жайлы анадан сұрап, надан сұрап, әйтеуір оның рас өтірігін тексереміз. Құдды бір журналист секілді. Кейін кешке дастархан басында осы күні бойы жинаған жаңалықты айтып, жақындарымызды қайран қалдырып жатамыз. Тілші тіршілігі де осылай. Бүгін жаһанда жаулаған ғаламторда жаңа технологияларды дұрыстап игерсек, игілігі көп. Ақыл кеңес сұрап келетін студенттерге де айтатыным осы. Қалтаңдағы телефоның, бұл микрофоның және бейнекамераң ал, әлеуметтік желідегі парақшаларым бұл жаңалықты жеткізетін алаң. Олай болса, қазір қолда бар құралдардың көмегімен жаңалық жасады үйретеміз. Мынадай, мынадай, әлде мынадай репортаждарды сен тіпті сен де жасай аласың. Мен? Сен. Сен қандай да бір оқыс оқиғаның куәсі болдың делік. Қандай мысал келтірсе? Жанарта оянды. Жоқ. Цунамиші. Жоқ. О, орман өртеніп жатсын. Негізі, осы іспеттес төтінші жағдайдың куәгері болған азаматтар біздің арнамыздың тікелей эфиріне шығып, оқиға орнынан хабар таратқан жайттар біздің тәжірибеде бірнеше рет болды. Қазір бізбен Манагваттағы жергілікті турагенттік өкілі Эльдар Асланов тікелей байланысқа шығып тұр. Эльдар, қайырлы күн, аймақтағы жағдайдың тікелей куәгері ретінде айтып берсеңіз, қазіргі жағдай қалай болып жатыр? Саламатсыз ба. Түркияда Анталияның елді мекенде Манавгат районда кеше түскі уақытта бір орманда пожар болған. Біздің ойлағанымыз қоқыс жағып ауылдың адамдары агарып қоқысын жаққан ба деп ойлағанбыз. Содан кейін желдің күшімен осы от орманға түсіп, сағат 2-лерде, 2:30-ларда уже пожарный күштермен 19 вертолет, 102 пожарный машиналармен кеп өртті сөндіруге бастады. Жердің күші болғанымен соңында әлде өртті сөндіру атыр. Қазір көрсен вертолеттармен ұшып атыр, теңізден суыны алып, мына арт жағымда көріп тұрсыз, очаг возгорания болып тұр. Бір адам қазасын тапты. Қазіргі уақытта көріп тұрсыз, отты сөндіру үшін пожарный күштерін қазын салды. Қазақстандық азаматтары ең жақсы көрген туристік елді мекені Манавгат Сибири гостиницаларының жанында ешқандай бір опасность жоқ. Демек, туристік аймақтарға жеткен жоқ жалын, иә? Иә, гостиницалардан ұзақ. Көртүрс таулар 10-15 километр ұзақтығында от орман жанып. Ал сен репортажда неден бастаушы едің? А. Өртті телефонға түсіремін. Б. Куәгерлерді іздеймін. С. Өртті сөндіре бастаймын. Д. Қашып кетемін. А. Дұрыс. Бір ғана көріністің өзі айтпай-ақ көп дүниені аңғартады. Сондықтан өртті телефонындағы бейнекамераңа түсір. Қазір технологияның дамығаны соншалық, смартфондағы камералардың сапасы өте жоғары. Тоқта, тоқта. Сен телефон дұрыстап отқан жоқсың. Бұл сторис емес. Телефонды тігінен ұстама, көлден ұста. Дәл осылай. Мысалы, өрт болатса, бірінші, общ планды дейді. Общ планды өрт қай жерде болып атқанын түсіндіресің де.
сосын средний план, мысалы, өрттің шығып атқан жерін көрсетесің. Крупный план, егерде бір ағаш қатты жанып атса, соны көрсетесің. Ал сосын тағы может басқа жерлерден деталь өзің бір нелерді іздейсің де, адамға сол жерде болып атқан нәрсені өзің көзбен көрсетесің де, осы жерде өзің адам телевизордан көргенде сол жерде өзі болғандай болу керек те. Өрт сөндіруші кісілер болады, соның мысалы еңбегін ана сөндіріп атқан несің жұмысын көрсетесің кейкезде, оны дейсің. Кей кезде әртүрлі жағдайда өшіріп атады кей кезде. Енді шланг смен өршіп, соның ұстап атқан несін суын алып крупный аласың. Ол кісінің терлеп жатқан эмоциясын алып жұмысын істеп атқанын аласың кей кезде. Соны көрсету керек те халыққа. Мысалы, мына кісі жұмыс істеп жатыр. Сол жерде болған нәрсені адамның еңбегін көрсетесің сол жерде. Оператор деген соның жұмысы сондай. Сонымен видео дайын. Енді мәтінде жазу керек. Сондықтан жазуда бастамас бұрын бірнеше қарапайым ережені келіп ескерген жөн. Әуелі қажетті ақпаратты жинап ал. Сосын сенімді дерек көздеріне ғана сен. WhatsApp секілді мессенджерлерде тарап жүрген ақпарат бұл дүрбелең тудыратын дүрілдігін өсектір. Сол себепті ресми ресурстардың, мемлекеттік органдардың сайттары мен ғылыми танымдық әдебиеттен алынған мәліметтерді пайдаланған абзал. Әр оқиғаның басы тартынды болуы тиіс. Көрерменді экран алдында ұстап тұру үшін баяндайтын әңгіменің мына негізгі сұрақтарға жауап беруі шарт. Кім, не, қайда, қашан, және неліктен. Мысалы, шұғыл жаңалық. Шығыс Қазақстан облысында орман отқа оранды деп сюжетті бастауға болады. Осылайша көрерменнің назарын бірден өзің аударып аласың. Жамбыл облысында жарылыс болған аумақты қазір әскерлер қоршап, жолдарды жауып тастаған. Шұғыл хабар. Шығыс Қазақстанда Риддер қаласы маңындағы алапат орман өртіне себепкер болуы мүмкін деген күдікпен 35 жастағы азамат ұсталып қамауға алынды. Түркістан қаласында да белгісіз біреулер травматикалық қарудан оқ атқан. Көзі қарақты көрерменге ұсынатын жаңалықтың нұбайын қалыптастырып ал. Алдымен басты жаңалықты айт, кейін оқиғаның әлеуметтік мәні мен маңызын ашып отырып, көрерменнің тұшымын таба біл. Мәселен, өзің куә болған өрт қашан және неден басталғанын, қоршаған ортаға қауіпті я қауіпсіз екенін, зардап шеккендер туралы баяндады. Артынша халыққа қызықты болуы мүмкін қосымша ақпаратты да қосуға болады. Ол үшін өртті сөндіруге қанша адам мен техника жұмылдырылғанын айтып кетуге болады. Бұл жағдайдың қаншалықты қиын болғанын көрсетуі мүмкін. Әлде оқиға орнына жақын орналасқан жарылу қаупі бар нысандар жайында әңгімелесем де болады. Өрттің салдарынан 31 үй, 5 жеңіл автокөлік пен 7 учаскеде шаруашылық нысандар жанған. Өртенген үйлерден 72 адам басқа жерге көшірілген, оның ішінде 11-і жас балалар. Қазір 13 азамат жатақханаға, қалғандары туыстарының үйлеріне орналастырылды. Өртті сөндіруге жеке құрамнан 493 қызметкер мен 69 бірлік техника және 2 тікұшақ жұмылдырылды. Ал даулы мәселені көтерген кезде бүкіл тараптың пікірін жазу. Бұл өте маңызды. Ақпарат бір жақты болмас үшін журналист өз пікірін білдіруге бәріне бірдей мүмкіндік беруі тиіс. Баспасөз бен тележурналистикадағы тілшілердің жазу техникасы әртүрлі, ол баршаға белгілі. Алғашқылары репортажда болмыс, құбылысты әсерлі етіп динамикалық қозғалысты дамуда көрсету үшін бейнелеу, елестету, суреттеу құралдарын мол қолдану мүмкін. Тіл, стиль оқырманды оқиға ортасында жүргенде етіп әсерлендіру керек. Бұл газетшілердің тілі, газетшілердің стилі. Ал біз тележурналистер сөйлемдерді мейлінше қысқа да нұсқа жазуға тырысамыз. Қанша жерден тілім шұрайлы, стилім тартымды болғанмен, нақты деректерге сүйену қажет. Мысалы, биік үй деген кезде көз алдыңа неше қабатты үй елестейді. Биіктікті әркім әрқалай қабылдайды, әрқалай елестейді. Сол себепті биік үй дегеннің орнына 20 қабатты үй деп жазған абзал. Көрерменге нақты сандар мен фактілер керек. Сосын халыққа жеткізетін жаңалықты сан мәрте тексеруден жаңылтпа. Әйтпесе бір ғымала бір қарынмайды шерден. Оқиғалар кезінде алып қашпа әңгімелер жаңбырдан кейінгі саңырауқұлықша қаптап кететіні ақиқат. Сол себепті көрерменді таныстырып жатқан
ақпараттың растығына сенімді бол. Енді жазған мәтінмен түсірген бене баянда біріктіру керек. Бұл процесс монтаж деп аталады. Кез келген адам түсірілген видеоны өзінің қолындағы смартфонымен монтаждай бере алады. Яғни онда тегін программалар жеткілікті, өзіңізге жүктеп аласыз да, кез келген жерде түсірген видеоңызды монтаждай бересіз. Мысалы, TikTok, Instagram және тағы да басқа көп программалар бар ғой. Соның өзінің ішінде видеоны монтаждап, әрлеп, музыкасын салып деген сияқты. Соны тез-тез ақ істеп, бір қысқа уақытта желіге жібере бересіз. Бірақ өзіде кейбір адамдар ережесін білмейді де монтаждаудың. Яғни общий план мен общий план кетіп жатады, кейде бір ыңғайсыз кадрлар кетіп жатады. Соны білу үшін мен сіздерге бір мынандай қысқа совет. Яғни общий мен крупный болу керек тізбек бойынша. Общий мен крупный, крупныйдан кейін бір детальный план қойға болады. Детальный планнан кейін средний план қойға болады. Сөйтіп, рет-ретмен қойса видеоны, сонда әдемі шығады кез келген видео. Оның негізі монтаждаудың ережесі бар. Әркім интернетті қазір қарасаңыздар, ашып қасаңыздар, орысша айтқанда комфортный монтаж деп аталады. Соны ашып қасаңыздар, оқысаңыздар, бәрі рет-ретмен жазылған. Общий, крупный, средний, қалай болу керек, қай планнан кейін, қандай план қойылу керек, бәрі жазылған. Соны егер қолдансаңыздар, сіздің соңғы шыққан материалыңыз әдемі шығады. Хей, всем нужны новости. Большие люди смотрят новости. Маленькие люди смотрят новости. А здесь делают новости. Текст готов. Как мы их делаем? Мы ищем, читаем, звоним, пишем, проверяем, едем, снимаем, пишем, читаем, звоним и снова ищем. Еще мы пьем кофе. Очень много кофе. Чтобы не спать и задавать много вопросов. Вопросы, вопросы, вопросы. Очень много вопросов. Где, сколько, когда, кто и что. Мы ищем ответы, мы ищем решения. Все равно никто не смотрит телевизор. Мы есть в YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, Telegram и даже ВКонтакте. Хочешь новости в любое время? А мы вещаем круглые сутки. Хочешь делать новости с нами? Комментируй, спрашивай, снимай, пиши и будь в эфире. Так здесь делают новости. Для кого? Для него, для нее и для тебя. Для меня? Да, потому что всем нужны новости. Большие люди смотрят новости, маленькие люди смотрят новости. А мы делаем новости. Оперативно, достоверно. Think, logo. Сіздің профессионал болмасаңыз да, сіз видеодан кішкене де болсын хабарыңыз болады. Яғни кез келген адам өзінің қолындағы смартфонмен ғана көп видеоларды монтаждай бере алады. Оны желіге, YouTube-қа, Instagram-ға салсаңызды өте жақсы нәтижелер көрсетеді сізге. Ал енді дайын видеоны электронды пошта не Telegram канал арқылы біздің редакцияға жібере аласың. Сенің оқиға орнынан тікелей байланысқа шығып, соңғы жаңалықтарды айтуға мүмкіндігің бар. Ол кезде осы бейне баянды пайдалануға болады. Бұл енді біздің режиссерлердің бас шаруасы. Ал сен қазір тікелей қосымға дайындала бер. Тікелей байланысқа Zoom, Skype, Lusmart секілді қосымшалар арқылы шығуға болады. Жаңалықтарға тікелей эфирге шығу, Instagram-ның тікелей эфиріне шығу сияқты. Яғни оқиға орында не көрдің, соны айтасың, соны көрсетесің. Бірақ ақпарат береде нақты фактілерге сүйіну керек. Әрине қобалжу болуы мүмкін. Жаңалықты тизердің арғы жағында отырған досына айтып жатқанда елестет. Егер айтатын сөзін ұмытып қаламын десең, ұялы телефонға телесуфлер орнатып қой. Дайынсың ба? Тікелей қосылуға 10 секунд қалды. Әр жүргізуші эфирге шығардың алдында біз түрлі шеберлік сабақтарынан өтеміз, шеберлікті шыңдау сабақтарынан. Біз де талайынан өттік және қазір мен сіздермен менің өзіме көмектесетін бір-екі әдісті көрсетем.
Сонымен, бірінші, эфирге шығардың алдында, егер бұл, мен қазіргі кезде таңғы эфирге шығып жүрім, сондықтан күнімді мен жылы су шуден бастайым. Ол не үшін керек? Дауысты ояту үшін. Одан кейін жұмысқа дейінгі жолда, сіз дайындықты сол жерден бастайсыз. Эфирде шығудың алдында, мысалы, көлікте жүріп келе жатқан кезде, ыңылдап әні айтуыңызға болады, ол да дауысты ояту үшін керек. Дауыстап ән айтасаңыз да болады, бұл да дауысты оятуға және жалпы оянуға көмектеседі. Одан кейін эфирдің алдында текст қарап отырғанда, мәтін өзіңізге сәйкестендіріп отырған кезде, әрине жаңылтпаштар айтып, түрлі жаттығулар жасауға кейде уақыт жоқ болады. Тез әрі жылдам дауысты оятуға, дикцияны түзетуге керек жаттығудың бірі. Сонымен текст аласыз, және оны сыбырлап оқу керек. Сыбырлап оқыған кезде, сіз мейлінше жаныңыздағы адамға ол мәтін түсінікті болып, әрбір дыбыс, әрбір сөз жаныңыздағы отырған адамға ұғынықты болатында етіп оқуыңыз керек. Мысалы, Ресейдің Берім қаласындағы мемлекеттік университетінде атыс болды. Сонда сіздің жаныңыздағы отырған адам сізді түсіну керек. Және сізде мейлінше әрбір дыбыстың дұрыс шыққанын қадағалай білуіңіз керек. Келе эфир болғаннан кейін түрлі жағдай болып жатады. Ең бастысы менің ойымша ол сабырлық. Сабырлық бізге өте керек нәрсе. Шұғыл ақпарат жарты сағат бұрын Шығыс Қазақстан облысында орман отқа оранды. Куәгерлердің айтуынша өрт тез тарап бара жатыр. Қазір оқыс оқиғаның куәгері болған жақын маңдағы ауыл тұрғындарының бірі бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Айнұр Жанатова оқыс оқиға жөнінде толығырақ айтып береді. Айнұр, сіз эфирдесіз, желдің күші қандай, өрттің өршіп кету қаупі бар ма? Сәлеметсіз бе, өрт шамамен 30 минут бұрын басталған еді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, жалын жолдағының бәрін жалмап барады. Желдің жылдамдығы да аз емес. Бұл орманның айналысында үш ауыл бар екенін айтып кету керек. Бұл Алпамыс, Озерный және Жаңажол секілді елді мекендер. Өзім Жаңажолдың тұрғынымын. Мұнда шамамен 10 үй бар, қазір ауылды қара түтін басқанын көріп тұрсыздар. Әзірге оқиға орнына екі ғана өрт сөндіру көлігі келгенін көріп тұрмын. Айнұр, жалпы бұл орманның аумағы қандай? Ну, орман деп айта алмаймын, бірақ жазда мұнда жидек, саңырау құлақ теруге барып тұратын едік, үш ауылдың жастары демалатын орында болатын. Әзірге мендегі бар ақпарат осы, Марал. Ақпаратыңызға рахмет, Айнұр. Бізбен тікелей байланыста болған Айнұр Жанатова, ол Жаңажол ауылының тұрғыны, алапат өрттің куәгері ретінде бізбен тікелей эфирге шыққан болатын. Журналист болу үшін талаптану, іздену, машықтану керек екен анық. Бірақ осындай оқыс оқиғаның куәсі болған кез келген адам арнамыздың мобильді тілшісі болуы әбден мүмкін. Жаңалықты бізбен бірге жасап көріңіз.